Так, ё-моё, мына жерге бірдеңе құлады ғой жаңа. Так, так, не құлады? Ё-моё, мынау не тағы? Так, үстін басып көрейінші, мынау не? Так, ема, мынау сағат па мынау? Так, мынау Бентеннің сағаты ғой, ема. Так, достар, түсінгенім бойынша Майнкрафт, бірақ менде Бентеннің сағаты бар. Бұл Бентеннің сағатымен мен деген өте керемет кейіпкерлерге айналатын боламын. Мысалға, осындай кейіпкерлерге айналатын боламын. Так, опа, көрдіңіздер ма? Ал ендеше біз видеоға қарай кеттік. Так, ё-моё, менде Бентеннің сағаты бар. Ал мен қазір осыған айналып, қазір жительдерге көмектесетін боламын. Жительдерге көмектеспеймін. А мен жауыз екенмін ғой, жауыз емеспін ба? Я білмеймін, мына үй, вау, мына үй керемет екен. Так, опа, ой, ой. Так, кешіріңдер, жительдер, неге сендерге баспалдақ салып беремін, уайымдамаңдар. Опа, опа, болды. Ема, біршама житель тонап тастаған соң үйлерін. Все. Болды, короче. А, так, мына жерде голем жүр. О, голем. Салам алейкум. Ей, а, болды ғой, ема, екі удардан көрдім қалай сындырып тастағанымды. Ей, так, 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 так. Е, болды ғой, маған шамаң жетпейді, голем. Все ғой. Так, мен өзіме айналып аласайын. Так, мен өзіме айналдым. Енді мен мына жерге, арғы бетке, короче, өзіме үй салып алуым керекпін да. Так, мен бірінші мына ауыл тонап алайын, сосын үй саламын мына жаққа барып. Так, ема, тонап шықтым. Енді мына жаман землямен блоктарды, короче, осы жерге построить етіп, арғы бетке барамын. Енді құлап кетпесем болды. Осылай әдемілеп, кәдімгі етіп баратын боламын. Иә, солай. Так, мен мынаған айналып, мына жерді тегістеп шығайыншы. Ох, болды на. Маған кім келеді? Айылам на, айылам. Любойын, любойын. Қопарамын, ю. Так. Тегістеп тастаған соң мен талдардың бәрін. Так, менде хайт хоть тал жоқ. Сонда да пофиг. Так, мына жерден мен өзіме үй жасап аламын осылай. Так, өстіп тегістеп аламын. Так, опа. Ема, не деген кайф. Киркамен қазып жүрмейсің. Вообще кайф. Болды, енді осы жерге қазір кроваттың бәрін салып, бәрін дұрыстаймын қазір. Кроваттың бәрін факел, факел, макел қойып не істеймін, иә. Так, менің өзіме не жасам болсам болады екен? Так, кирка жасап алайын ба? Кирка, опа, меч жасап алайын. Меч. Так, маған меч не керегі бар? Неге меч жасадым мен? Бәрін қолмен өлтіре аламын ғой. Так, маған 8 х пен мына уголдарды жинап алу керек бәрін. Эх, бүгін мен шаршадым, ұйықтаймын. Оятпаңдар мені. Махаббат бағымдағы жон жүрек мың баламын. Ой. Так. Ух, ема, таза ауа жұтып қойды. Оппана, менің ауылым. Е, бүгін мен шыбынның өмірін сүріп көрейінші. Опа, шыбын. Шыбынмын мен. Шыбынмын мен. Қалайшам? Қалайшам? Опа, ұшуды үйреніп алдым. Уху, алақай. Ой, алақай деп. Ой, иә. Е, ма, кайф екен ұшқан. Е, ма, кайф қой мынау. Так, еще бүйтіп бассам аталады екен. Қазір мен біреулерді қазір атып қарайтын боламын. Опа, кайф қой, опа, мына жерде как раз бір мал жүр екен. Опа, так. Салам алейкум, өлуге дайындала. Опа, не атып жатырмын мен? Фу. Бұрын боқ атып жатырмын ба, не атып жатырмын? Құдай, опа, ё-моё, мен амбалмын ғой. Ладно. Так, қайсына айналсам болады екен мен? Так, осы, а, осыған айналайын. Так, опай. Мынау жандағы немене білем мынау? Наклейка ма? Наклейка ма? Көз тимесін деп жабыстырып қойған ба? Көз тимесін деп жабыстырып қойған ғой онда. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы лайк басып, арнаға жазылып, сіздерден обязательно қолдау күтемін. Давайте, достар, лайк басып, арнаға жазылыңдар. Осы видеоға примерно 100 лайк жинай аламыз ба, көрейік. Және де екінші бөлім күтесіздер ма, комментарий жазып кетіңдер. Если екінші бөлім түсір десеңіздер, мен екінші бөлімін түсіретін боламын. Опа, ой, не айналып кеттім мен? Оу, ол құмырсқа ма, не міне мынау, павлин ба, не міне мына? Давайте.